Австралияның Рождество аралында орналасқан босқындар лагерінде бүлік шықты. Үкімет өкілдерінің мәлімдеуінше жаппай тәртіпсіздікке бір босқынның қазасы себеп. Фазель Чигини есімді иранды күрд сенбі күні орталықтан қашып кеткен. Ал жексенбі күні жердің түбінен оның мәйіті табылды. Осыны естіген босқындар орталықтағы бірнеше ғимаратты қиратып өртеді. Күзетшілер жан сақтап қалу үшін лагердің сыртына шегінуге мәжбүр болған. Ал бүлікке қосылмаған босқындар тұрған аумақта бекініп алып, үкіметтен көмек сұрады. Жалпы Рождество аралында 200-ден аса келімсек бар. Осында екі орталық Тынық мұхиттағы Ману мен Науру аралдарында да орналасқан. Австралия үкіметі 2003 жылдан бастап босқындарды елдің негізгі аумағына жібермей аралдарға орналастырады. Алайда бұл саясат ел ішінде де халықаралық деңгейде де көп дау туғызып отыр. Қаза болған Фазель Чигили босқын мәртебесін алғанына қарамастан Рождество аралында бірнеше жыл тұрған екен. Оппозиция өкілдері Австралия үкіметінен Рождество аралындағы жағдайды ашық айтуға шақырды. Австралияның иммиграциялық орталықтарының ахуалы ауыр. Онда не болып жатқаны, тұрмыс жағдайларымен қалай басқарылатыны жөнінде үкіметтің шынын айтатын кезі келді. Бұл оқиға бойынша тәуелсіз тергеу жүргізілуі қажет.